Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен Тока Лайф арнасы. Менің бүгінгі видеома қош келдіңіздер. Бұл видеоның атауы Жания мен Санияның бір күндік өмірі деген влог, яғни видео болады. Ал ендеше біз бастаймыз. Бізде жаңа взлом шықты, сондықтан да мен өзгерген қыздың екінші сериясын түсіре алмаймын, потому что мен бұрынғы Тока Боканы удалить етіп, осыны скачать еттім. Сондықтан да өзгерген қыздың екінші сериясын шығара алмаймын, ренжімеңіздер. Және осы видеоға тоқтасақ, Сания мен Жания мысықтар мен иттерді жақсы көреді, және олардың үйлерінде мысықтар мен иттер болады. Ал ендеше біз бастаймыз. Таң атты, олардың бір күндік өмірі басталды. Олар күнделікті сағат 9-да тұрады. Енді олар үй киімін киіп алады. Және үйдің үлкені ол Жания, ал үйдің кішісі ол Сания. Немесе мынаны кисін. Енді олар екеуі тамақ ішуге барады. Қазір олар екеуі жуынып алады. Олар жуынып болды. Енді олар тамақ ішуге келеді. Және олар таңғы асқа жұмыртқа мен коктейль ішеді. Достар, олар макарон жейтін болды, және олар иттері мен мысықтарын да ұмытпай, оларға да тамақтар апарды. Және иттері мен мысықтары да, және өздері де таңғы астарын ішіп алады. Бүгін Жанияның стол жинайтын кезегі, сондықтан да Сания өз жұмыстарымен кетеді. Ал Жания осы жақты жуып ыдыстарын және жинайды. Солай ол жуып болады, және олар бүгін пойызбен басқа қалаға ұшады, яғни ата-анасына барады. Сондықтан да олар барып чемоданын жинау керек. Және Жания оған айтады, яғни Санияға айтады. Сания өте қатты қуанып кетеді. Себебі ол ата-анасына барғысы келеді. Және енді олар чемодан алып, өз жүктерін, яғни өз киімдерін салады. Оларға бүгін не киеді? Так, Жания осындай киім киетін болады. Қалғанын салады. Ал Сания болса, так, мына киімді киетін болады. Ал қалғанын бәрін салады. Және мыналарды олар қазір киіп барады. Мында қояйық. Басқа олардың салатындары бар ма екен, барып көріп қайтады. Және олардың өздерінің косметикасы бар. Бірақ ол косметикаларын олар алып кетпейді, осы жақтан қолданып алады. Үйге келгеннен кейін қайтып қолданады. Және чемоданын қойып қойып, мысықтар мен иттерін ұйықтатып алады. Және ол мысықтар мен иттері өздерімен бірге алып кетеді. Және олар иттерін мен мысықтарын ұстап ұйықтатуға кетеді. Бұл жақта иті ұйықтайды. Және әпке, біз сонда тамақтар алмаймыз ба? Жоқ, қазір аламыз тамақтарды. А, жарайды. Жүр онда алайық. Мен, так, алып кетемін мынандай. Жарайды, мен қазір онда жей салайыншы. Осындайлар алайық. Осы жететін шығар деген ойдам. Жолдан су алармыз. Және болды. Қазір түскі асымызды ішіп аламыз. Енді осында отыра тұрайық. О, менің заказым келген сияқты ғой. Сәлеметсіз бе, сіздің заказыңыз келді. Аха, рахмет. Міне сізге ақшаңыз. Рахмет, сау болыңыз. Саня, кел, тамақ жеп алайық. Аха, иә. Жарайды, кел. О, күшті тамақ. Иә. Ал, тойып жеп ал. Аха. Біздің кетуімізге неше сағат қалды? Так, 2 сағаттай қалған шығар. Біз қазір кете беру керекпіз уже. Және ыдысын жуып болып киінеді. Так, мынау сенің киімің, мынау менің киімім. Кеттік, гардеробқа барайық. Ал, сен киініп ал. Жарайды. Болдым. Так, енді мен киініп алайын. Бұл. Енді мына өзіміздің чемоданымызға сап қояйық. Пойызда түнде киерміз. Так, иттердің тамақтарын салып алу керекпіз және иттерді алып алайық. Так, сен мысықтарды ұста. Мен иттерді ұстаймын. Ой, жаным. Так, онда мен боянып алайын. Мен шашымды тарап аламын және духи сеуіп аламын. Так, әдемілеп. Және осындай духи маған ұнайды. Болды. Мен дайынмын. Мен ол жақта күтемін. Аха. Так, мен боянып алайын. Ең бірінші шашымды. Және осылай бояп алайық. Так, мен онша көп боянбай ақ қояйын. Лучше тезірек осы боянып салған жақсы, а то біз асығышпыз. Так, мынаны киіп алайын. Қолыма ұстай салайын. Мынаны да қолыма ұстай салайын. Так, енді тезірек кету керек. Олжан, мә, ал. Сен осының ішінде тұр. Мен сені осылай ала саламын. Жарайды, жүр. Ура, кетеміз. Аха, ой, мен ұмытып кете жаздадым ғой. Так, иттердің тамағын ұмытып кете жаздадым. Кеттік. Енді жүр. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Екінші серия шығады ертең.